Айтеки би ауданы Карабутак елді мекенде өткен біріншілікте Ақтөбе облысының төтенше жағдайлар департаментіне қарасты өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметінің бөлімшелерінің жалпы саны 16 команда, 112 спортшы және 21 төреші қатысты. Ол чемпионаттың ең бірінші мақсаты, ол біздің өзіміздің құтқарушылардың кәсібін дәріптеу, елге жеткізу. Одан кейін өскелең ұрпақ оған қарап, өздерін және құтқарушы болып, өрт сөндіруші болып, егер ертең біздің қатарымызға қосылып жатқа, қосылып ол нұр үстіне нұр, ең бірінші мақсаты сода. Сосын бұдан айтатын нәрсе, біздің қазір бұл чемпионатқа бүкіл облыстағы барлық аудандардағы өрт сөндіру және құтқару бөлімдерінен осы чемпионатқа қатысып отыр, барлық қаланың ішіндегі өрт сөндіру бөлімдерінен келіп отыр. Екі күнге жалғасқан спорт шарасында спортшылар 100 метрге кедергіден өту, жүгіру, өрт эстафетасы және жауынгерлік қанат жаю бойынша сайысты. Алғашқы күннің қорытындысы бойынша Ақтөбе қаласының Мұғалжар, Шалқар аудандарының өрт сөндіру бөлімдері үздік қатарынан табылып, жүлделерге ие болды. Сол сияқты жекелеген қызметкерлер озат спортшылар қатарынан көрінді. Оның ішінде Ақтөбе қаласының өрт сөндіру бөлімдерінен Әлібек Нұрышев, Қайрат Досқазин, Мұғалжар ауданының намысын қорғаған Аманбай Убайшан командаларына ұпай салған озық ойыншы атанды. Жалпы 30 жылда төтенше жағдайлар қызметі ерлер, әйелдер және жасөспірімдер арасында чемпионаттың жазғы және қысқы түрлерінен жылма-жыл ұйымдастырып келеді. Айбек Намазбаев, Ғалымжан Орынов, Ақтөбе телеарнасы.